Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Эфирде Мақпал Асубайқызы. Үкіметте шетелдегі капиталды қайтару тетігі пысықталды. Оған сай валюталық түсімнің 80%-не айырбаша салған жағдайда қайтаруға ұсынылған қосымша құн салығы жеңілдетілген тәртіппен өтелуі мүмкін. Ал резидент еместерге дивидендтер төлеу кезінде салықтық жеңілдіктер жойылады. Дәл осындай ұсыныстарды арнайы жұмыс тобы әзірлейді. Әзірге трансферттік баға белгілеу туралы заңды жетілдіруге бағытталған нормалар дайын. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов комиссия жұмысының қорытынды бойынша тиісті ұсыныстар мемлекет басшысына жолданатынын жеткізді. Елімізде бір жылда азық-түлік 15,4%-ке қымбаттады. Өсім әлде жалғасып жатыр. Алдағы уақытта дәрі-дәрмектің құны көтерілуі мүмкін. Осы және өзге де экономикалық жаңалықтарды әріптесім Талғатбек Әбдіғожа таныстырады. Елде дәрі-дәрмек қымбаттауы мүмкін. Егер баға көтерілмесе, дәріхана сөрелерінде медициналық препараттардың тапшылығы туындауы ғажап емес. Атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері осындай пікірде. Себебі әлемдегі инфляцияға байланысты шикізат 15%-ке қымбаттады. Тасымал құны да 2 есе артқан. Сәйкесінше өнімнің өзіндік құны жоғарылады. Десе де Қазақстанда дәрілік заттардың барлық түріне мемлекет тарапынан шекті баға енгізілген, одан асыруға тыйым салынады. Бұл кәсіпкерлерді тығырыққа тіреп отыр. Айта кетейік, бұған дейін елдің денсаулық сақтау министрлігі дәрілік заттарды экспорттауға тыйым салатын бұйрық жобасын әзірлеп, қоғамдық талқылауға ұсынған болатын. Мәліметке қарағанда отандық фарм компаниялар Ресей, Өзбекстан және өзге де ТМД елдеріне дәрі-дәрмек экспорттайды. Первая необходимость – это пересмотр предельных цен. Шекті бағаны өзгерту өте өзекті. Бұл мәселені үкімет жанындағы жедел штабтың отырысында да, денсаулық сақтау министрлігімен кездесуде де көтеріп жатырмыз. Мемлекеттік органдар біздің бастаманың маңыздылығын түсініп, құптап отыр. Егер бағаны қайта көтермесе, кейбір дәрілерді әкелу тиімсіз болып қалады. Наурызда елдегі инфляция 3,7% болды. Жылдық мәнде 12%. Ал тек азық түрлікті салыстыратын болсақ, былтыр наурыздағы бағадан 15,5%-ке қымбаттаған. Ұлттық статистика бюросының мәліметіне қарағанда, қант бір жылда 51,5%-ке, көкөніс 44, күнбағыс майы 23,5%, жарма 22, макарон өнімдері 17%-ке қымбаттаған. Ас атасы нан пісіретін бидай ұны 15%-ке өскен. Жемшидек және кондитерлік өнімдер бір жылда 11,3%-ке көтерілді. Етке келсе, құс еті 25, қой еті 17, жылқы еті 15%-ке қымбаттады. Биыл қаңтар ақпан айларында жалпы ішкі өнім өсімі 3,5%-ді құрады. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров мәлімдеді. Ведомство басшысының айтуынша, биыл макроэкономикалық көрсеткіштер мен бюджеттік параметрлер болжамын нақтылау енгізіліп отыр. Макро көрсеткіштердің болжамы сыртқы экономикалық жағдайды, әлемдік экономикалық дамуын бағалау, мұнай нарығындағы үрдістерді ескере отырып нақтыланды. Сонымен қатар халықаралық қаржы ұйымдары осы жылы әлемдік жалпы ішкі өнімнің өсу перспективаларының төмендейтінін болжап отыр. Мысалы, S&P Global Ratings агенттігі биыл әлемдік экономиканың өсу болжамын 4,2%-ден 3,6%-ға дейін төмендетті. Ветеринарлық препараттардың уақытылы жеткізу үшін бірыңғай дистрибьютор құру қажет. Ауыл шаруашылық министрі Ербол Қарашөкей осындай бастама көтерді. Оның айтуынша, қазір жануарларға тән жұқпалы ауруларды емдейтін 23 түрлі дәріні сатып алуға республикалық бюджеттен қаржы бөлінеді. Сатып алу ісімен ветеринарлық бақылау және қадағалау комитеті айналысады. Ал жеткізу жергілікті атқарушы органдардың құзырында. Яғни бұл шаруа мал дәрігерлеріне қосымша жүктеме болып отыр. Мәселен, былтыр 136 миллион доза вакцина сатып алынды. Оны жүзеге асыру үшін мемлекеттік сатып алу жүйесінде 6000-нан астам конкурс жүргізілді. Нәтижесінде қажетті препаратты 13 отандық, 7 шетелдік компаниялар жеткізіп берді. Десе де, сақтау кезінде салғырттық көп. Ведомство басшысының айтуынша, бірыңғай дистрибьютормен жұмыс істеу қажетті дәрі-дәрмекті уақытылы жеткізіп, сақтауына және отандық өнімді қолдауға мүмкіндік береді.
Эта практика, как вы все знаете, очень хорошо работает на примере СК-фармации. СК-фармацияның тәжірибесіне сүйенейік. Отандық өндірушілермен тікелей келісім жасасу арқылы жергілікті өнеркәсіпті қолдап отыр. Тұрақты тұтынушылы болғаннан кейін бұл сала инвесторлардың да қызығушылығын тудырары сөзсіз. Бізге осындай дистрибьютор болса, комитет жүргізетін мемлекеттік сатып алулардың барлығын беруге дайынбыз. Елде банк алдындағы берешегін төлеуді кешіктіретіндер көбейіп барады. Мұндай тенденция кейінгі 3 айда белең алды. Бірінші несие бюросының мәліметіне қарағанда, наурыздың басында уақытылы қайтарылмаған қарыздың жалпы сомасы 1 триллион теңгеден асқан. Бұл 2021 жылдың көктемінде бергі максималды көрсеткіш. Қарызды қайтармай жүргендердің басым бөлігі халық банк пен Каспи банктің клиенттері. Қайтарылмаған қарыздың 40%-ы осы екі банктің үлесінде. Қазір қаржы ұйымдары несие беру талаптарын күшейте бастаған, салдарынан несие тарихы жақсы азаматтардың өзіне бөліп төлеуге қарыз бермей жатқан көрінеді. Финанс кезет басылымының мәліметіне қарағанда, қаңтардан бері елде кепілсіз несие беру көрсеткіші 0,6%-ке азайды. Қарыз алушылардың азаюы 2018 жылдан бері алғаш рет тіркелді. Бүгінгі осы, сау болыңыздар. Алматыдағы Әл-Фараби даңғылы мен Нахимов көшелерінің ортасындағы жерде 12 қабатты екі үй салынып жатыр. Құрылысқа осы маңайдың тұрғындары қарсы. Онсыз да тар жерде тұрғын үй кешені бой көтерсе, көшеден еркін өтудің өзі мұңға айналмақ. Тіпті зәулім ғимарат пен жеке үйлердің арасындағы арақашықтық талапқа сай емес. Қажетті инфрақұрылымда жоқ дейді халық. Қала тұрғыны Галина Игнатова береке мәбден қашты деп заржылайды. Өйткені былтыр үйінің жанынан Адмирал атты тұрғын үй кешенінің құрылысы қарқынды басталды. Күндізде түндеде тыныштық жоқ. Строители вот весь делают что-то. Мына құрылыстан тыныштығымыз бұзылды. Олар жұмысты бейберекет жүргізіп жатыр. Бұл ауданда жер өте қымбат. Кейбір көршілеріміз үйлерін сатып көшіп кетті. Құрылыс басталмай тұрып бұл жерде жеке үйлер болған. Соларды сатып алған құрылыс компаниясы оларды сүріп 12 қабатты екі үйді тұрғызуға кіріседі. Алайда тар жерде алып кешен салу үшін көршілердің келісімі қажет еді. Құрылысшыларда ол құжатта бар болып шықты. Ал тұрғындар болса ешқандай келісім берген жоқпыз деп қаңтаң. Хаттама бойынша қоғамдық тыңдауға небәрі 4 адам қатысыпты. Біз күмән туғызған барлық ақпарат пен құжаттарды тексеріп, шара қолданамыз. Ал қоғамдық тыңдауды қайтадан өткізу керек. Бұл жерге кешен салуға рұқсат берген әкімдік біздің мүддемізді ескермеген дейтін наразы жұрт. Ал құрылыс компаниясы өкілінің айтуынша, кешенде 60 жерасты тұрақ жасалып, көше қозғалысына кедергі келтірмейді. Тіпті алдағы уақытта 2 гектарға жоқ жерді игеру жоспарланған. Біз жобамыздың тек 20%-ын ғана іске асырдық. Қалған аумақта, яғни 18 мың шаршы метрді игерсек, сол жерге балалардың ойын алаңы жасалып, абаттандырылады. Алайда ол үшін кешен орналасқан жерді кеңейту қажет. Бұған дейін құрылыс компаниясы 25 үйдің 8-ін сатып алған. Бірақ бұл ауданда үйді жерде өте қымбат болғандықтан тараптар бағаға келісе алмай жатыр. Даудың бір басы осында жатқаны анық. Алмас Сұлуақас, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматы. Хабарымызды жалғастырамыз. Украина президенті Киев маңындағы әскери қақтығыс салдарынан қираған және тұрғындары қырылған Буча қаласына барды. Владимир Зеленский бұдан кейін Кремльмен келісі жүргізу қиын болатын ескертті. Сондай-ақ ол Ресей әскері салған қырғында әлем геноцид деп мойындауы тиіс деді. Бір ғана Бучаның өзінде 300-ден астам адам азапта алып өлтірілгені белгілі болып отыр. Бірақ қаланың бүкіл аумағы әлі толық тексерілі біткен жоқ. Сондықтан құрбандар қатары бұдан да көп болу мүмкін. Әзірге бұл бір ғана қаладағы жағдай. Ресей әскері басып алған тағы бірнеше қала мен ірі елді мекен бар. Жергілікті тұрғындар басқыншылар 80 жыл бұрын фашистер жасаған азаптауды қайта іске асырғанына куә болғанын айтады. Кремль Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне Бучадағы бейбіт тұрғындарды Ресей қарулы күштері өлтірмеген туралы бұлтартпас дәлел ұсынады. Бұл туралы Ресейдің халықаралық қауымдастығы елшісі Василий Небензия мәлімдеді. Бізде бұлтартпас дәлелдер бар. Оларды қауіпсіздік кеңесіне жақын арада ұсынамыз. Осылайша Киев пен батыс елдерінің жалған сөздерін әшкерлейміз. Бұл соғыс, соғыста бәрі болады. Соғыста бейбіт тұрғындардың да қырылатын жоққа шығаруға болмайды. Бұл өмірдің ащы шындығы. Бірақ Бучадағы көріністердің қолдан жасалғанына еш күмән жоқ.
Ресейді Біріккен Ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңесінен шығару керек. АқШ президенті Джо Байден осындай ұсыныс жасады. Оның бұл бастамасын Ақ үйдің баспасөз хатшысы Джен Псаки жеткізді. Аталған мәселе осы аптада дауысқа салынбақ. Президент Джо Байден Ресейдің Біріккен Ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі кеңесіне мүше болғанын күлкілі жайт деп қабылдайды. Біріккен Ұлттар ұйымындағы біздің елшіміз енді Ресейді аталған кеңес құрамынан шығару ісімен айналысады. Германия Ресей елшілігінің 40 қызметкерін персона нон грата, яғни жағымсыз тұлға деп жариялады. Енді олар 5 күн ішінде елден кетуі тиіс. Бұл шешім Киев облысындағы Буча қаласында жүздеген бейбіт тұрғынның өлімінен кейін қабылданды. Неміс үкіметі Украинаға қолдау көрсетуді жалғастырады. Сыртқы істер министрі Анна-Лена Бербок жақында Киевке жаңа қару-жарақ жеткізілетінін мәлімдеді. Германияда Еуроодақта Ресейдің энергия ресурстарына деген тәуелділікті тез арада азайтады. Кремльге қарсы санкцияларды әрі қарай да қолдаймыз. Путинге қысым жасау керек. Барлық экономикалық байланысты үзіп, Ресейді оқшаулауымызға жет. Әзірге газдан толық бас тарта алмаймыз. Біраз уақыт керек. Ресейлік дипломаттарды Парижде еліне қайтарғалы жатыр. Бұл туралы Францияның сыртқы істер министрлігіне сілтеме жасаған жергілікті телеарна хабарлады. Барлығы 30 дипломат елден шығарылуы мүмкін. Ресей сыртқы істер министрлігінің өкілі Мария Захарова қарымта қайтарылатынын ескертті. Еуроодақтың Ресейге қарсы салған санкциялар тізімі толықтырылып жатыр. Болжам бойынша шектеулердің 5-ші пакетіне ұшақ лизингі мәселесі, авиациялық отынның импорты мен экспорты, болаттан жасалған өнімдер ілігуі мүмкін. Мамандар құжаттың әлі әзірленіп, әрі толықтырылып жатқанын айтады. Әзірге одаққа мүше елдер Ресейдің энергия тасымалдаушылардың импортына тыйым салу мәселесіне қатысты ортақ мәмілеге келе алмай отыр. Мәселен, Еуропаның кей елдері бұған қарсылық танытқандықтан мұнай-газ эмбаргасы бір ауыздан қабылданбаған. Жаңа шектеу шаралары Еуроодақ елдерінің келіссөздерінен кейін нақты белгілі болмақ. Болжам бойынша шара сәуірдің 6 күні өтуі тиіс. Жалпы сарапшылар Ресей 2022 жылы мұнай мен газ экспортынан 321 миллиард доллар табысқа кенеледі деп болжайды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 30%-ке артық көрсеткіш. Сондықтан бұл саладағы шектеулерді қатаңдату керек дейді сарапшылар. Еуразиядағы тұрақсыздық Қазақстанның алға жылжуына тосқауыл бола алмайды. Осындай тақырыппен халықаралық саясат жөніндегі Америкалық The National Interest журналына Қазақстан президентінің мақаласы жарияланды. Онда Қасым Жомарт Тоқаев қазақ елінің алдында тұрған сын-қатер мен жаңа Қазақстан жаңару мен жаңғыру жолы атты жолдауында айтылған ауқымды реформалар туралы баяндайды. Сондай-ақ Тоқаев Ресеймен де Украинамен де достық қарым-қатынас ұстанатынын және екі ел арасында болып жатқан қақтығыс Біріккен Ұлттар ұйымының жарғысына сай тез әрі әділ тұрғыда реттеледі деп сенім білдіреді. Бұдан басқа мемлекет басшысы Қазақстан үшін ең ауыр соққы қаңтар оқиғасы болғанын еске алып, бұдан азаматтардың заңды талаптары зорлық-зомбылықсыз немесе қудалаусыз ашық айтылуы керек және тиісінше мемлекет пен азаматты қоғам арасында диалог тетіктерін нақты нығайту қажет деген түйін жасалған жеткізді. Қазақ президенті мақаласын біз Еуропамен және АқШ пен арадағы 30 жылдық берік достық пен ынтымақтастықты күшейткіміз келеді. Еуразияны бұл мақсатқа тек бірлесе отырып қана жұмылдыра аламыз деп аяқтайды. Хабарымызды жалғастырамыз. Түркістан облысы Жетісай ауданының шаруалары тыңайтқыш бағасын қымбаттап кеткеніне наразы. Одан бөлек мемлекет тарапынан берілетін жанар жағармайдың уақытылы жеткізілмей отырғанын айтып шағымданды. Мәселе қалай шешіліп жатыр, тілшіміз анықтап көрді. Жетісай ауданына қарасты Үтіртөбе ауылында 200-дей шаруа қожалығы бар. Олардың дені ерте пісетін 40 қабат картоп, пияз, қауын-қарбыз зеген. Қазір шаруаларға тыңайтқышпен жанармай сатып алу қиынға соғып тұр. Ал ағын судың бағасы текше метріне 300-ден 500 теңгеге дейін көтерілген. Слитра берейін десек, қалтам көтермейді. 360 теңге боп кетті.
Özbekistan'dan gelen silitra. Özümüzden Kazakistan'ın silitrası 280 tenge boğatır kilogramı. Yerden o Ağustos'ta beredi silitranı. O Ağustos'ta vergen silitranı biz ne kılamız onu? Ağustos'ta nege veremiz onu? Onu kelesi yılga saxtayamaymız. Katıp kalıdı o kelesi yılga. Jeñildetilgen salarkı jokku bar. Narktağı bağımın alıp atırmız o bağımın. Ekinci öşüret, kaundarımızda egiledi. Olar da bastalıp geliyatır. Onan kere mahtı egiledi. Sonu bağırının bizge tığa aytkışı, janar jağarmay uaktında келсе. Мамандардын айтуунча, тыңайткыч өндүрөтүн отандык компаниялар бааны 3 эсеге дейин өсүрүп жиберген. Өткөн жылы тоннасы 73 000 теңгеден сатылган селитранын баасы биыл 206 000 теңге болгон. Облыстык ауыл чарбачылык башкармасынын башчысы Нурбек Бадрахов жанармай жеткизүүдө маселе жок экенин алга тартты. Литри 195 теңгеден сатылып жатır деп. Ал тыңайткыч маселесин ауыл чарбачылык министрлиги зерделеп жатканын жеткизди. 1-ші қаңтардан бастап минерал тыңайтқыштың бағасы 73 000 теңгеден тоннасы 199 000 теңгеге дейін көтерілді бағасы. Яғни 2,5 есеге баға көтерілді. Біз осы мәселені қайта-қайта көтерудің нәтижесінде қазақстанды 200 000 теңгеден 160 000 теңгеге түсірді. Енді қазіргі таңда субсидияның төлеу нормативі Әділет министрлігінде тіркеуде тұр. Ол да таяу арада 1-2 күнде шығады деп отырмыз. Сол бекітіліп шыққаннан кейін біз субсидиялау төлемімді бастайтын боламыз. Айта кетейік, үкіметтің Түркістан облысындағы ерте пісетін көкөністерді жеткізу үшін алдын ала шарт жасау туралы тапсырмасына орай еліміздің 9 өңір келісім шарт жасасқан. Әр ерте пісетін 40 қабатты жеткізуге қаражат бөліп отыр. Енді өңір шаруалары 40 қабатты қайда өткіземін деп бас ауыртпайтын болады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Қапшағай су қоймасы балық аулауға тыйым салынған аулардан тазартылды. Алматы облыстық балық инспекциясы мен өңірлік табиғат қорғау прокуратурасы ұйымдастырған таза су айдындары акциясына 30 моторлы қайық және 100-ге жуық волонтер жұмылдырылды. Олар бұл жолы жасанды көлдің балық аулауға тыйым салынған бөлігінің өзінен жалпы салмағы 3 тоннадан астам ау шығарды. Өткен жылы Қапшағай су қоймасынан ұзындығы 3000 шақырымдай браконьерлік құрал жиналған болатын. Балыққа тыйым салынған аулар бізде заңмен тек қана қолданылған емес, оны сатуға да және Қазақстан Республикасы кіргізді. Тыйым салынған. Алайда өздеріңіз көріп отырғандай міне аталған балық аулау құралдары қолданып жатыр. Бірақ инспекция барынша осымен күрес жалғастырды. Биыл Қапшағай бойынша төтенше жағдайда бір адам суға кетті мұз айдыны болған кезде. Ал былайынша қазіргі уақытта балықшылардан ондай хабар түскен жоқ. Қапшағайда су несінде мына қоймасында бәрі тыныш әзірге. Биылша жақсы бас. Алматыда 80 мыңнан астам ағаш апатты жағдайда. Мамандардың пікірінше, көше бойындағы көп талдардың өзегі шіріп кеткен. Олардан келетін қауіп күн санап артып барады. Мысалы, өткен аптада болған қарлы боранда 111 ағаш құлап, біраз көлікке зиян келді. Алматыда 2 миллион 800 мыңнан аса жасыл желек бар, оның 84 мыңы жарамсыз апатты жағдайда. Өзегі шірген жасыл желектердің адам өміріне қауіпі күн санап артуда. Тұрғындар болса ағаштарды мұқият зерттеп жасыл желекті жаңартуды талап етеді. Егер ескі ағаштар болса, олар адам өміріне де қауіпті деп ойлаймын. Өткен біреудің басына да түсіп кетуі мүмкін. Ескі ағаштарды отап тастап, оны жаңа ағаштарды отырғызса, енді әрбір жастар соған атсалысса. Сенбіліктерге шығып, көше бақтарды тазалап, арычный система дейді, соның бәрін тазалайтынбыз. Сонымен бірге қазір мына жаңа ағаштарды себетін болсақ, өте нұр үстіне нұр болушы еді деп ойлаймын негізі. Қазақ өсімдік қорғау және карантин ғылыми зерттеу институтының мәліметінше, апатты ағаштарды кесуден басқа амал жоқ. Мысалы, орман аймағында 100-150 жылға дейін өсетін ағаштардың қалалық жердегі өмір сүру уақыты 2 есеге қысқарады екен. Оған көктайғаққа қарсы тұзды қоспа мен топырақтың ластануы тікелей әсер етеді. Жер астындағы коммуникациялық жұмыстарда ағаштардың тамырына зиян келтіреді. Ағаш астында топырақ қоректенетін жерлер аз. Сосын жаңа жасыл желектерімізге көптеген тыңайтқыш беру және органикалық минералды удобрениялар тыңайтқыштар берген қажет. Өйткені ағаштың және иммунитетін көтеру керек, қоректерін көтеру керек. Жасыл экономика басқармасының мәліметінше қаладағы барлық апатты ағаштарды кесу бағдарламасы жасалып жатыр екен. Әр кесілген талдың орнына 10 көшеттен отырғызбақ. Қаланың ішіндегі шіріген ағаштарды кесу жұмыстары оңай емес. Мысалы, бір көшенің бойындағы ағашты кесу үшін көлік және жүргінші жолдарын жабу керек. Оған қоса электр желілері де ескерілу керек.
Жауапты басқарманың есебі бойынша шіріген ағаштарды түгел жоюға 5 жыл кетеді екен. Айта кетейік, қалада 2019 жыл 750 мың түп көшет отырғызылған. Биыл тағы 350 мың көшет жерсіндірілмек. Аршын Кемелжан, Валентин Лабанов, Хабар 24, Алматыдан. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы, келесі сағаттарда қайта жүздескенше.